Мен Абай Салбаев атындағы орта мектептің үшінші Б сынып оқушысы Әбишай Айзере, жетекші Медетбаева Жалнай, Шәкәрім Құдайбердіұлы. Жастарға: Кел, жастар, біз біртүрлі жол табалық, арам айлы зорлықсыз мал табалық, өшпес өмір, таусылмас мал берелік, бір білімді данышпан жан табалық. Ал енді осылай болса, кімді алалық? Қазақта қай жақсы бар көз саларлық? Жүз айтқанмен өзгенің бәрін алдан жалын алық, Абайға жыр баралық. Білімді сол кісіден ізденелік, әдейі іздеп біз келдік сізге делік. Өмір зая болмастан өнер үйрет, ақылыңды аяма бізге делік. Көп буға көзіңді сүзбе делік, ұқпас деп бізден үміт үзбе дедік. Залымдар заң үйретіп адастырды бізді, сал жөнділікке, ізге делік. Тапқан іске талаппай, шын көңілге, жұртқа күлкі болмақ жөн делелік.